Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri. Ve ahlal uqdatan milisyan yefkahu qavli. Allahümme la ilme lana illa ma alamtana innaka antel alimul hakim. Thumma men ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Kurmetli bağırlar. Allah subhanahu ve teala kasiyetli meşit kigen kadamlarım savaptan jasın. Allah subhanahu ve teala paydalı bilim alımız nasip etsin. Алған білімімізге амал етуімізді Алла баршамызға нәсіп етсін. Кезекті дәрісіміздің кезегі бүгін Джамиу Уасайя кітабы ғой. Өткен дәрісте Хаят сахаба болды ғой. Жамааттың ұйғарымы бойынша бір сабақ Джамиу Уасайядан, бір сабақ Хаят сахабадан өтеміз деп келіскен едік. Біз өткен дәрісімізде не дәріс өттік? Бәрекелді, иә? Дұғаның әдебін өттік. Дұғаның әдептері бар екен, және дұғаның қабыл болатын сәттері бар екен. Кітаптың барысы бойынша бүгінгі тақырыбымыз әдәбу сәлем. Сәлемнің әдебі. Иә, сәлемдесу әдебі бар ғой. Бүгінгі дәрісіміз осы сәлем жайында болады. Исламға дейін сәлемдесу әдептері болғанда, арабтар хаякаллах деп сәлемдесетін болған. Хаякаллах деген Алла саған өмір берсін. Ey Allah sağında ömür versin de bir bölümün hayak Allah deyip amandasatın boğun Araplar. Evreyler bulay. Ya, bir bölümümüzde bitip koyamız o. Buna savsağıt kötür amandası o Evreyler, Bani İsrail kavmının selemdesi ördü sonday boğun. Bitip koyat. Macusiler bazı izi diken bitip. Bazı izi selemdesi var o. Деп қояды. Бұл кімдердің сәлемдесі бұл? Бұл отқа табынған қауымдардың сәлемдесі үрдіс сондай болған. Бас иіп, рухуққа ішін барады екен, иіліп денесі бұлай. Ол бір-біріне сәлем берген көріністері болған. Бірақ ислам дініне келді де, ислам дініне келіп, бұның әлемде сәлемдесу үрдісін үйретті біздерге. Пайғамбар алейхиссалам айтады: "Инна салам исмин асма Аллах." Ассалам деген біліп қойыңыздар, Алланың көркем есімдерінің бірі деді. Бұл хадис. وَدَعَهُ اللَّهُ فِي الْأَرْضِ Және Алла субханаһу ва тааля осы ассаламды жер бетіне түсірді деді. Алла тағала осы жерге осын жіберді. فَأَفْشُوا سَلَامَ بَيْنَكُمْ Араларыңызда сәлемді кеңінен таратыңыздар деді пайғамбар салам. Алланың ассалам деген осы есімін таратыңдар деді пайғамбар салам. Өткенде бір сұрақ келді. Мына жауап жақсы болды сол сұраққа. Оны былай жауап берген едік, бірақ жақсы болды бүгін сол дәрісімізге сай келгені. Бір бауырым мынандай сұрақ қойыпты. Сендер ассаламу алейкум дейсіңдер де, бірақ мағынасын аударған кезде Алланың амандығын тілеймін деп аударасыңдар. Ол жерде Алла деген сөз жоқ қой. Оны сөз Алланы қайдан алып келдіңдер сендер деп біреу-біреуге сұрақ қойған. Ол кісі жауап бере алмай маған шықты. Yani manasını dur saldırmayıp yürümüz bana ne sonunda deyip. Ya yani, sınır alınma sırak. Esselamu aleyküm degen manası niye bizde? Avdarganda kalay avdaramız. Allah'ın amandığın tileyim sizge. Selam degen söz manası. Esselam'ın manası amandık, tınıştık degen manan beredi. Yani Allah'ın amandığın tileyim sağan deyimiz. Yekinci adamda ve aleyküm esselam. Ya men de sizge Allah'ın amandığın tileyim. Ya Allah'ın beybetçiliğin tileyim sağan. Solay mı? Ал бірақ жаңа кісінің енді сұрақ қойған адам қалай деп жатыр? Алла деген сөз қайдан алып келдіңдер деп жатыр ол. Ол жерде ассаламда Алла жоқ қой деп жатыр. Соған жауап міне пайғамбар сам не деп жатыр? Ассалам исмин асмауллах деді. Біліп қойыңдар. Ассалам деген Алланың есімі ол деді. Алланың көркем есімі бар ғой. Неше есімі бар Алланың? Алланың көркем есімін ғалымдар айтқан шегі жоқ деген бауырлар. Ол 99 біздің ақылымыз көтеретін ғана шектеулі сөздер екен да. Ал 99-дан кейінгі есімдер айталса, біз бәрі оны ұқпаймыз оны. Оны қабылдай алмайды миымыз. Қалай сонда деп. Ал 99 есімді біз қабылдай аламыз. Мейірімді, рахымды, иә, ол ризық беруші, ол тірілтуші деп кете береді ғой. Ал оны қабылдай аламыз. Біз Құранда Алла айтады: "Жарықты да, қараңғылықты да жараттым" дейді. Екеуі де жоқ дейді. Қандай еді сонда? Біздің ақылымыз тоқтап қалады. Біздің көргеніміз не жарық болып тұру керек, не қараңғы.
Bir nese kıymıldap tur kerek, ne toxtap tur kerek. Ekeuin de jarattın dep atır Allah Taala. Qalay et sonda? Көрдіңіз ба? Мына ғалымдар соны айтқан 99 есімнен кейінгі есімдерді бәрі біз оны түсінбейміз дейді. Қабылдай алмаймыз деген. Біздің ақылымыз өте қысқа. Сол бауырымыздың жауабын бәріңізге жауап беріп қояйық бауырлар. Ассалам деген бұл кімнің есімі екен? Алланың есімі. Демек, Алланың амандығын, сәлемін саған тілеймін деген мағына сол екен. Ассалам деген Алланың көркем есімі бұл. Ассалам деген. Соны пайғамбар неді? Бұл жер бетіне түсірілген, осыны адамдардың арасында кеңінен таратыңыздар деді. Осы ассалам сөзі бұл Құран Кәрімде келген. Алла субхана ва тааля Құран Кәрімде айтады. Бұл жайында Алла субхана ва тааля былай дейді. Хуаллаху аллази ла илаха илля ху аль-малікул Құддус ассаламул му'мин المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون صدق الله العظيم قيس ربو الحشر سوريسنين جرما شن شايات حشر سوريسا بجر نديد الله تعالى صنداي الله هو الله صل الله صنداي الذي لا إله إلا هو ودان بسقا قدايدن وز جوق ديد جاراتوشا إله بولادن وز جوق ديد الله دان بسقا والملك والباتشا Al-Quddus, As-Salam. Mene keldi. Ol bibitçilik, amandık, beretin, tileytin. Allah ol, sonday Allah dedi. Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Aziz Jabbar, Mutakabbir. Ol ola, ol merimdi, jene ol Jabbar, ol patça, kaharmen, Al-Mutakabbir, naz Mutakabbir Allah. Takabbar ol. Sol Allah dedi. Subhanallahi, Allah бүткіл кемшіліктен пәк, Алланың ешқандай кемшілігі жоқ. Амма йошрикун. Олардың серік қосып тұрғандарын Алла пәк деді. Аятта осылай келдірді. Демек, ассалам деген міне, жаңағы дәлел, Құран Кәрімде Алла Тағала өзінің есімі ассалам екендігін ескертті. Ахзаб сүресінде 44-ші аятында Алла айтады, аузу биллахи шайтанир раджим. Тахиятукум яума йалқаунаху салам. Ертен қиямет күні, қиямет күнде оған жолыққан кезде олардың мынау сүйінші сөздері сәлем болады дейді. Яғни қияметте иншалла біз Алланың дидарын көруіміз нәсіп етсін. Өзі ассалам деп айтады екенбіз. Алла айтып жатыр. Тахиятухум. Олардың қуаныштары, құттықтаулары дейді. Яума йалқаунаху. Аллаға жолыққан кезде не дейді? Сәлем болады деді. Бұл одан кейінгі дәлел. Одан кейінгі Ясин сүресінің 58-ші аятында Алла айтады: "Сәлемін қаулан мин раббир рахим". Сәлемін қаулан. Сәлем айтыңдар. Ол мейірімді Раббыңнан келген сөз ол. Мин раббир рахим. Кімнен келді сәлем? Сәлем кімнен келіпті? Алла субхана ва тааладан келіпті. Яғни біздің сөзіміз қандай болсын дейді? Сәлем болсын дейді. Білесіздер мынау Қадыр сүресінде, Лайлатул Қадыр түнінде сол Қадыр сүресін оқимыз. Сол көп туралы, сол туралы айтылады. Сол жайында Алла Тағала айтады: "Аузу биллахи шайтанир раджим. Таназалул малаикату ва руху фиха би изни раббихим мин кулли амр". Сол күні періштелер ва рух және Джабраил алейхиссаламды жеке айтып жатыр. Періштелермен бірге Джабраил түседі деді. Би изни раббихим мин кулли амр. Алланың әмірімен, Алланың рұқсатымен келеді олар дейді жерге. Қашан келеді олар? Қадыр түнінде. Және сәләмуне хия хатта матлаил фаджр. Және ол періштелер, Джабраил періштемен бәрі таң атқанға шейін, таңға дейін. Олар Алланың амандығын сол жерде болады деді. Алланың тыныштығы, Алланың амандығы болады деді сол түні. Садақаллаһул әзім. Мен осы сәлем деген бауырлар бұл демек, Құранда келген сөз екен. Біздің жалпы сәлемдесуіміздің өзі бауырлар, бұл нағыз мұсылманға жарасатын құлшылық деген қалымдар. Яғни ассаламу алейкум дедіңіз ба, біліңіз сіз құлшылық қыватсыз. Бұл жай бір қазақтың ойлап тапқан үрдіс емес бұл. Бұл ассаламу алейкум деп сәлемдесу мұсылманның сәлемдесу әдебі. Демек, мынаны да қою керек, мынаны да қою керек, қалай амандасу керек? Ассаламу алейкум.
Onu естіген адамдар? Енді мынау шыны керек бізде мынау сәлеметсіз бе деген кіріп кеткен де. Иә? Еркегі де, қатыны да бір-біріне сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе дейді. Бұл сәлеметсіз бе қайдан келді бізге? Бұл кеше кеңес дәуірінде осы ассаламды қысқартқан түрі ғой. Қысқартылған түрі. Өгізде өткен ассалам ашық айта алмады олар. Сөйтті де сол кезде сәлеметсіз бе олар ойлап қалды. А, бір қазақтардың менталитеті бұл. Бірақ Аллаға шүкір біз тәуелсіз мемлекет болдық. Аллаға шүкір біз дінімізді толық игеретін заманға жеттік. Енді сәлеметсіз бе қою керек бауырлар. Сәлеметсіз бе деп сызылмауымыз керек. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам рахматуллах. Е? Оны кейбір айтады, өзбектер сөйтіп амандасады ғой бауырларым дейді. Е, бауырлар және ашық айтады, бұл өзбектің, арабтың, түріктің, қазақтың сәлемі емес. Бұл кімнің сәлемдесі ұрдысы? Мұсылмандарға тиімді, тиісті. Демек, өзбек бауырларымыз, көрші мемлекеттегі сол бауырларымыз, ассаламу алейкум деп, еркегі де, қатыны да сәлемдесуі шариғаттан алған солар. А оны қазақша, бірақ біздің аталарымыз айында айта алмағандар ғымен қосып айтатын болғанда, ассаламу ғалейкум дейді, уа ғалейкум ассалам дейді, проблема жоқ. Өткені айын деген әріпті бізде кей адамдар неден шығара алмайды. Айын деген әріпке тіл тамағы келмейді де, оның орнына тамағын жырып тұрып ғыны шығарады осы жерден. Сонымен не болады? Уа ғалейкум ассалам болады да. Проблема жоқ ешқандай. Бола ма? Иә, болады. Егер айын айта алмасаңдар, ғымен айта беріңіздер. Иә, үйде жарларымызға, қыздарымызға үйретіп қояйық. Сәлеметсіз бе демесін, не деп амандассын? Үлкен кісі келсе, ассаламу алейкум, немесе ассаламу ғалейкум десін. Яғни бұл мұсылманның сәлемдесу әдебі. Және жаңа айтқандай, бұл Алла субхана ва тааланың ассалам деген есімі екен. Алланың Алла деген сөзді айта берсең сауап қой. Демек Алланың кез келген көркем есімін айтқан сайын сауап бола береді. Яғни Алла субхана ва тааланың кез келген көркем есімін қайталайтын болсақ, бұл біздер үшін бауырлар құлшылық қой есептелінеді. Алла тағала Құран Кәрімде жаңа айтады, Нахл сүресінің енді анық көрінбей жатыр, саны 22 ма, 32 ма. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Аллазина татавафахумул малаикату тайибин якулуна саламун алейкум удхулул жанната бима кунтум таамалун. Садақаллаһул азим. Сондай жан алғыш періштеге олардың жанын алып жатқан кезде және ол олар айтады дейді. Якулуна саламун алейкум. Періште, өлім періштесі бар ма? Азраил алейхиссалам сол жақсы болған момындарға сәлем береді дейді. Саламун алейкум деп. Алланың амандық сәлемін береді дейді. Удхулул жанната. Жәннатқа кіріңіздер. Алланың сәлемімен кіріңдер. Бима кунтум таамалун. Мына өмірде амал жасадыңдар. Сол амалдарыңның қарымтасына Алла риза болсын сендерге. Соның есесіне Алла тағала сендерге мәңгі жәннатты берді. Сол жәннатқа Алланың сәлемімен кіріңіздер деп айтады дейді. Кім айтады бұны? Жаналғыш періште жаналған кезде осы сөз айтады екен. Ол үшін біз жаңа айтқанда тойбина болуымыз нәсіп етсін де. Яғни бұл қандай сөз? Жақсы салихалы адам деген сөз. Яғни салихалы момын болуымыз нәсіп етсін. Салихалы момындарды періштелер де құрметтейді. Және сәлем беріп жанын алады екен ол адамның дейді. Және оған жаңағыдай жәннатқа кіріңіз. Осымен осылай барасыз деп айтады дейді. Сол кезде қина қила инна маликул маут яқул фи узунул муслим. Жаңа мұсылман адамның құлағына айтады дейді. Ассаламу яқрауука салам. Сізге ассаламның иесі сәлем айтты дейді екен. Ассалам иесі кім? Алла субхана тааля. Ва яқул Ижабни фа инни муштақун илейка ва муштақул жаннат вал хурул айн илейка. Сөгіз адам айтады екен, менде Алла субхана ва тааланы оған деген махаббатым шексіз. Мен оған жақын арада жолыққым келеді. Деңгіз айтады екен, жаннатта сізді жақсы көреді және жаннатта хурул айндарда сізді жақсы көреді. Күтіп тұр деп осындай сөздер айтылады дейді. Осының бәрі немен болды дейді? Ассаламмен басталғандықтан осындай әңгіме жүреді дейді армен қарай. Досым бауырлар, бұл ассалам деген нәрсе бұл момын мұсылманға берілетін өте үлкен нығмет екен. Фаида самал мумин башара яқул ли маликул маут лил башир минни хадиятан ва ля хайдатан ааз мин рухун фа ақбид рухи хадиятан лак. Сол кезде жаңағыны естіген
жаңа момын жақсы салихалы адам өлім періштесіне айтады деді. Мені қатты қуанттыңыз. Мені, иә, енді Алла Тағала саған сәлем айтып отыр десе, жәннат дайын тұр саған десе, хорлайындар бәрі сізді күтіп тұр десе, не деп айтады? Оны айтады екен, мен қатты қуанттыңыз және менен осы аманатты алуға мен разымын. Аманатты мен айтып жатыр. Жанымыз айтып жатыр. Иә? Осы рухымды алуға мен келісімді толық беремін деп разылығымен кетеді дейді адам дейді. Яғни кеткен кезде риза болып кетеді дейді. Ол қандай адам ол? Жаңа айтқандай салихалы адам. Яғни сол күнге дайындалған адам. Оның басы айтқандай сәлеммен басталғандықтан дейді. Рахат сүресінде Алла Тағала айтады: "Аузу биллахи мин ражим, уал малаикату ядхулуна алейхи мин кулли баб." Періштелер оларға кірген кезде жәннаттың көп есіктері болады дейді. Сол есік бүткіл есіктерінен періштелер жан жақтан кіріп олардың алдына келеді дейді. Және келген кезде "Саламун алейкум бима сабартум, фа ниъма уқбаддар." Садақаллаху алазим. Және ол періштелер, әр есіктен келген періштелер қай жағынан келсе де жәннаттың ішіндегі бөлмелерден айтатын сөздері "Саламун" мен келеді екен. Яғни "Ассаламу алейкум." Сіздер ана өмірде қиыншылыққа сабыр еткендеріңіздің қарымтасына осындай мәңгі тұрақты орындарыңызға келдіңіздер деп әр келген кезде осы "Ассаламмен" кіріп келеді дейді. Өткен "Ассалам" деген бірден адам естіген кезде адам үрей болмайды екен. Кез келген адам "Ассалаумалейкум" деп кіріп келсе адам не істемейді одан? Танисын танымасын адам үрейленбейді екен. Сол мағынада жәннатта да періштелер сол "Ассаламды" көп қайталайды дейді. Анам сүресінде Алла Тағала айтады: "Ва иза жаакал ладина юминуна би аятина факул саламун алейкум." Пайғамбар сам айтады: "Ей сүйікті пайғамбарым, сізге иман келтіруге, иә, келген кезде оларға саламун алейкум деп айтыңыз" деді. "Катаба руббукум аля нафсики рахма." Өйткені Алла Тағала өзіне мейірімді, рахымды ол дейді. Міне пайғамбар алейхиссаламның өзіне сахабалар келген кезде не деп айтты деп бұйырып жатыр? "Ассаламу алейкум" деп оларға жеткізіңіз деп Алла субханаһу ва тағала Анғам сүресінде пайғамбар алейхиссаламға осындай сөздер айтты. Міне осыған қатысты осындай сәлемге байланысты осындай көптеген аяттар келтірген мына жерде бауырлар. Бәлкім бұл "сәлем" деген сөз мысалы Муса алейхиссаламның тілімен де айтылған болса дейді. Тоха сүресінде айтады: "Уассаламу аля мани таба'ал худа" деп айтқан. Сәлем болсын сондай хидаят тура жолға ілескендерге Алланың сәлемі болсын. Ілесіңіздер маған, иман келтірдім деп бұл Муса алейхиссалам ұраны болған екен. Яғни Муса алейхиссалам қауымдарына "Ассаламды" көп айтатын екен. Және сол "Ассалам" сондай адамға болсын, кім ақиқатқа ілессе, тура жолды қаласа, сондай адамдарға "Сәлем болсын" деп айтатын еді дейді. Және Иса сүресінде Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: "Аузу биллахи мин шайтанир раджим, ва иза хуйитум би тахиятин фа хайю би ахсани минха ау руддуха." Сіздер бір-бірлеріңізді мақтайтын болсаңыздар, бір-біріңізге жақсы сөз айтатын болсаңыздар, "фа хайю би ахсани минха." Ол жақсы сөз айтқанның қарымтасына естіген адам оны артығымен қайтарсын деді. Артығымен қайтарсын. "Инна Аллаха кана аля кулли шайин хасиба." Өйткен расында Алла субхана ва тағала әрбір нәрсенің есебін біледі деді. Әрбір нәрсенің есебін біледі. Осы жерден шығады. "Ассаламу алейкум" деген кезде оны не деп қайтару керек? "Уа алейкум ассалам" деп қайтарса Расул алейхи салам айтты, он сауап деді. "Уа алейкум ассалам рахматулла" десе 20 деді. "Уалейкум ассалам рахматуллахи ва баракат" деген кезде 30 деген Расул алейхиссалам. Не үшін десе, Құрандағы аятқа амалысса ол асырғандықтан дейді. Мысалы "уалейкум ассалам" десеңіз де болады, бірақ ғалымдар соны айтады да, негізі Құранға амалыс деген жақсы еді дейді. Құранға қалай амалыс істеймін десе, өткен Алла Тағала не деп айтты? "Сендерге біреу жақсы сөз айтса, жақсы сөзің ең үлкені ассалам" деп жатыр мына жерде. Яғни сендер оны қайтарған кезде қалай қайтарыңдар? Оны артығымен деді. Соны Расул алейхиссалам айтты. Артығымен қосып біреу "уалейкум ассалам" десе, иә, он деді. Рахматуллан қосса және он. Бәрекатты қосса және 30 сауап болады деді субханалла.
Негизинде кээ бир ғалымдар буну енді сәлем берген үкімі не деген кезде кээ бир ғалымдар вәжіп деген, кээ бир ғалымдар сүннет деген. Бірақ патва, патва. Неге сәлем беру сүннет болып бекітілді? Сәлем десем. А оны қайтару вәжіп болып бекітілді. Сол бір адам бізге сәлем берсе, ол сүннет сауабын алды. Біз енді оны қайтармасақ күнәһар боламыз бәріміз. Арамызда бір адам қайтарса, онда бәрімізден сол күнә түсіріледі. Яна оны қайтарған кезде мына аят қамал істеп, оны қалай қайтарамын дейді? Артығымен қайтарамын дейді. Артығымен. Енді жаңа уәжіп деген адамдардың дәлелі Нур сүресін келтіреді бұлар аузымен шығарып жатырмын. Я айюхаллазина аману ла татхулу буйутан хайра буйутикум хатта тастанису ва тусаллиму аля ахлиха. Садақаллаху лазим. Ай иман келтіргендер, сендер үйлеріңе кірген кезде, немесе өзгелердің де бөтен үйге кіретін болсаңдар, ол үйден рұқсат сұрамайынша және сәлем бермейінше кірмеңдер деді. Ла тадхулу. Бұл жерде ва тусаллиму бұйрықпен келген да. Демек өзге досың көрші үйіне баратын болсаң, кіретін болсаң есікті қағасың, рұқсат сұрау керек, кейін сәлем бермейінше кірмеңдер деді аят Алла Тағала. Көршің шықса не деп айту керек? Ассаламу алейкум, көрші қалыңыз қалай? Бұл Құранға амалсыз дегеніңіз. Бұл Алланың сөзі. Яғни рұқсат сұрамайынша және сәлем бермейінше кірмеңдер деді. Және расасам хадисін келтіреді. Афшу сәлем. Араларыңда сәлемді күшейтіндер. Бұл бұйрықпен келген. Яғни бұйрықпен келгендіктен бұны ғұламалар дейді. Жаңа уәжіптікке келтірген адамдардың дәлелдері. Бұл жерде бұйрықпен келгендіктен ол уәжіп болды дейді. Және одан кейін дәлелін келтіреді. Әл мусульман сәлем әл мусульман мин лисанихи ва ядихи деген хадис келтіреді. Нағыз мусульман кім десе, тілімен және қолымен екінші біреуге зиян бермесе, нағыз мусульман сол деп айтамыз дейді. Енді шейх айтады, фал аула якуна салам ваджибан. Демек бұл жерде сәлем, яғни амандық біреуге жаңағыдай тілеу, оған уәжіп болады дейді. Демек біреуге зиян бергің келмей ме? Иә, онда біреуге амандық тілесең дейді. Амандықтың көкесі ол жайтқан ассаламнан басталады. Демек ассалам уәжіп деп және одан кейінгі дәлелі осы дейді. Аббас радиаллаһу анхудан келеді. Мәмин рожин ямуру аля қаумил муслимин файусаллим алейхим. Бір қауымнан, яғни мұсылмандардан өтіп баратқан болса, бір жүргінші адам дейді, оларға сәлем берсін деді. Уала яруддуна алейхи илля радат алейхил малаика. Егер олар сәлем қайтармаса деді, періштелер қайтарады дейді. Мысалы бір қауым ассаламу алейкум деп сәлем бердің, ешкім не жауап қайтармаса, олар күнәһар болады. Бірақ кім қайтарады екен оған? Періштелер ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракат деп періште қайтарады дейді. Бірақ Алланы қарап отырып күнәһар болып қалды дейді. Енді сәлемдесудің көрінісі, жаңағы сәлемдесудің көрінісін жаңа айтты. Ана ражулан қала расулаллаһу алейхи ва саллям Я Расулллах, фақуалы саллаху асалам, ва алейка ассалам, рахматуллаху баракат. Бір сахаба кеп, пайғамбар ассаламға, ассаламу алейкум деді. Ассаламу алейка деді. Негізінде бауырлар, алейкум деген, бұл араб тілінде көпше түрге жатады. Өз араб тілі бөлінеді. Біреулік, екеу, мысалы деп айтылады, иджам, көпше түрі. Біреуге болса, Ассаламу алейка деп айтыл керек. Екеу болса, ассаламу алейкума деп айтылады екі адам. Өз тіл сондай да. Ал екеуден көп болса, үш адаммен жан болып есептелінеді, алейкум деп айтылады. Сахабалар асласам амынасқан кезде ассаламу алейка дейтін еді. Алейка. Бірақ біз неге ассаламу алейкум дейміз десе, ғалымдар айтады, мысалы мына Руслан бауырыммен амандассам, ассаламу алейкум деймін ғой. Енді Руслан біреу, екеуін қайдан таптым десе, екі иығындағы періштені қосамыз дейді. Сөзі Руслан үшеу болды дейді. Яғни екі иықтағы екі жазып отқан періште бар ғой, кироман катиминдер. Осы екеуін қосқанмен неше болды Руслан? Үшеу болды дейді. Сол үшін көпше түрімен алейкум деп айтады екенбіз. Алейкум. Сол бір сахаба, ассаламу алейка я Расулла деген кезде, пайғамбар ассалам, Ва алейкассалам рахматуллахи ва баракат деп жауап берді. Одан кейін екінші бір сахаба келді де, ассаламу алейка ва рахматуллахи деп сәлем берді Расулллаға. Ол нені қосты?
Allah'ın sizge selam bolsun, Allah'ın sizge mirim bolsun deyip rahmatını kostu. Rasulullah oğan da, aleyküm selam, aleyke selam, rahmetullah ve bereket dedi. Kim üçüncü bir geldi sahabanın. Esselamu aleyke ve rahmetullah ve bereket dedi. Bu neyini kostu? Berekatı kostu. Allah'ın sizge selamı bolsun, mirim bolsun, bereketi bolsun dedi. Kim Rasulullah selam, oğan da, aleyke selam, rahmetullah ve bereket dedi. Sonan son, فقال الاخير نقصتني يا رسول الله اين تقول الله تعالى فحي باحسن منها كنا биринчи айткан сахаба бар еді ғой ең бірінші ол қалай сәлем берген еді ассаламу алейка деген еді иә сол айтады иә расулла соңғысы айтады неге меған қосып айтпадыңыз деді ана үшіншісі қалай сәлем берді расуллаға Assalamu alaykum ve rahmetullah ve bereket deydi ki. Bula aytıp jatır. Ya Rasulullah, Allah Taala Kur'an Kerim'de aytti emes pa? Sendir selamdı qaytargan kezde qalay qaytardılar deydi? Artığı men qosıp, yani onu aytqan nusqanı qaytarmandar. Artığı men qosıp berindir dep aytti emes pa? Siz meğan aldıngılarning aytqanını qaytalap atsız qo dedi. Jana birinci assalamu alaykum dedi, oğan ve aleykum selam ve rahmetullah ve bereket. Ekincisinde sol boldı. Üçüncisi. Üçüncisi qalay selam berdi? Assalamu alaykum, rahmatullah, berekat öz tolıq aytdı da ol. Her asasam, alınırğa qaytarğan jawabdı oğan da süytip aytdı. Sağan da Allah'ın selamı, merimi, barakatı bolsın dedi. Sol kezde jaña sahaba suraq qoyat, ya Rasulullah, men nem qalay bol sonda? Yani siz meğan artıq qaytarmadıñız qoy dedi. Bir de urup bir de bolıp qaldı qoy dep jatır da bol. Men aytqanda özimde qaytardıñız. Kur'an'da Allah Taala artığı men fahayyu bi ahsani minha. Olarga söz жақсы сөз қайтарған кезде артығы мен қосып айтыңдар деп айтпады ма деген кезде расул сам айтты оған. Иннака ма таракта ли фадлан. Өткені сен деді. Меған артық сөзді қалдырмай қойғандықтан деді. Фарадату алейка ма закарта деді. Сен айтқан нәрсені сол үшін мен қайталай салдым деді. Егер сен оны толық айтпағанда мен толық қып қайтарып едім саған деді де. Демек сәлемнің ең толық нұсқасы осы екен. Осы хадисте ғалымдар деді, осы жерден көріп тұрмыз. Selam berudunda, selam qaytarunda toliq nusxasi Qur'ondagi ayat bo'yicha Alloh taolay aytgandek inshaalloh toliq qaytaru ulgisi osi deydi. Ya? Assalomu deb aytu bor, salam deb aytu bor. Nere taqta yo'qmi bizda? Buni ma'rifa nakirada bo'linadi. Sağa oldinda alif lam men kirsa so'zli bo'ladi birdan Assalam deb aytiladi, biroq yozilgan kezda alif lam qo'shib yoziladi, ya? Solay qo'y. O'tgani s qanday harf? Shamsiy mi, qamari mi? Nega qamari? Shamsiy harf. Ya, shamsiy harf bo'lganidan ekin s'ga tushadi, so'zga as deb shadda qo'yib birdan s'ga sekiramiz biz. Biroq sizning oldingizda ikki harf bor o'zida. Alif lam. Ya, uni ma'rifa deb aytiladi. Ikkinchi bor Alif lam da aytpaymiz da birden selamun aleykum dey salamız. Assalamu aleykum bar. Selamun aleykum bar. Sınıralım mı? Yani kaysı kalay boldı deydine şeyh aytadı, kaysı abzal dese şeyh aytadı, o inşa qala selamun aleykum, inşa qala assalamu aleykum deydi. Problemi yok. Qalasan selamu aleykum deyip ayt, qalasan assalamu aleykum deyip ayt. Ekeu de bir mağına. Екеуі де Құранда келген проблема жоқ сөздер. Ең жағы сәлемуңға келетін болса, Құранда келген ол жайында. Худ сүресінде айтады: "Қила я нуху ихбит би саламин минна" деді. Әй Нух, Нухқа айтты, "Е, Алланың амандығы мен түсіндер" деген кезде "би салам" деген осы жерде сәлеммен келді. Ассаламмен келген жоқ. Құранда накира болып келді. Алдында не жоқ? Алиф лам жоқ. Оған дәлел дейді. Maryam suresinin 47-ci ayetinde aytadı, auzu billahi minash-şeytanir racim. Qala salamun aleyke saastagfiru leke rabbi. Ya? Ol aytdı, qala salamun aleyke. Sizge Allah'ın selamı bolsun. Men sizge Rabbimdan istiğfar tileyimin dep aytqan sözün keltiredi. O yerde assalam demes, salam bolıp keldi Qur'an'da deydi. Jana Yasin suresinde de selamun qawlan min rabbir rahim jan ayatı keltiredi. Jana tahiyyatukum yawma yalqawnahu salam Ahzab suresinde de o söz keltiredi.
Anam suresinde de fakul selamun aleykum olarga selamun aleykum deyip ayt, Allah'ın sizlerge selamı bolsun deyip ayt degen sözlerde keltiredi. Al alif lam men de kelgen Kur'an'da. Жаңа айтқанда қаласаң сәлемін мен айт, қаласаң ассаламмен айт деп айтқанға екенінде дәлел бар. Сәлемді көрдіңіздер. Енді ассаламмен де келген Таха сүресінде келеді. Уассаламу аля мани таба'ал худа, садақаллаһул азим. Таха сүресінің 47-ші аятында айтады: "Я Алланың сәлемі болсын хидаят, тура жолға ілескендерге, хидаят жолды қолдаушыларға Алланың сәлемі болсын" деген сөз келді. Осы жерде алиф лам мен келді. Уассаламу деп Ya selamun emas vassalamun deb. Maryam suresinin 23-cü ayetinde keldi İsa aleyhisselam jayında ya vassalamun ala yawma ulidtu ve yawma amutu ve yawma ubahtu hayya. Sadakallahul azim. Selam bolsun ala yawma ulidtu. Meniñ ömirge kelgen kunimge selam bolsun dedi. İsa aleyhisselam aytıp jatır. Men ömirden ötetin künge de Allah'ın selamı bolsun. Jäne men тирлетин күнге де Алланың сәлемі болсын деп осы сөз айтқанда Иса алейхиссалам. Яғни сонда Алланың сәлемімен өмірге келдім, Алланың ассаламымен кетемін мен. Ертең тірілген кезде Алланың ассаламы болады маған деп осы сөздер айтқанда Иса алейхиссалам. Осы жерде марифамен келді, яғни алиф ламмен келді, вассаламун деп келді. Ал бірақ мынау намаздағы бар ғой, ташахуттағы жаңағы ташахуд дұғасының соңында келеді ғой. Сол ташахуд дұғасындағы ассаламу алейкум ва рахматуллах дегенде бұл бір ауыздан иттифақ болған, бір ауыздан келісім болған алиф лам мен айтылу керек. Ассаламу деп, яғни ассалам мен айтылу керек. Намаздың соңғы, иә, соңғы несіндегі салауатын айтамыз ғой. Ташахуддан кейін сүрдегі сәлемді марифамен айтамыз дейді. Бұл ғұламалардың бір ауыздан келіскен үлгісі. Ya assalamu alaykum. Yanda hukmu, cevabı hukmu bu sünnet. Hukmu kalayken selam berudun? Selam beru sünnet. Al qaytaru vacib. Rasul sallam aytdı da, "Yusallimu rakibu alal mashi." Munau көлікте кетіп бара жатқан кісі жаяу жүріп бара жатқан адамға сәлем берсін деді. Көлікпен кетіп бара жатсын, енді ол кезеңде түйемен, атпен, есекпен жүретін еді. Біреу жаяу жүріп бара жатса жолын жегесін, жегінде. Сол көліктен өтіп бара жатқанда кім бір сәлем беру керек? Көліктегі жаяу жүргіншіге сәлем берсін деді Расулуллаһ саллам. Қазір күнде басқа шығып кетті де, жаяу жүріп бара жатқандар машинаға сәлем береді. Ассалаумалейкум деп. Анау иә иә деп қояды. Ал негізінде көліктегілер сәлем беру керек жаяу баратқандарға. Одан кейін уал маши алал қайд. Кейін жаяу жүріп баратқан адамды отырған адамға сәлем берсін деді. Біреу көшенің бойында отыр біреу. Аңғы білесіз. Неміз жалғыз өзі отыр біреу. Талдың көлеңісінде ме? Жаяу жүріп баратқан адам дейді, пайғамбар сәлем айтады, кімге сәлем берсін? Отырған адамдарға. Ассалаумалейкум, қалдарыңыз қалай? Жақсы отырсыздар ма? Деп сәлем беріп өтсін дейді. Отырғандарға. Тұрып жүріп баратқан адам. Вал қалил алал кәсир. Аз қауым көп қауымға сәлем берсін дейді. Екі адам кетіп баратса, ана жерде бес адам тұр. Кім кімге сәлем беру керек? Екі адам? Иә, бес адамға. Екі адам бес адамға сәлем беру. Яғни аз адамдар көп адамға сәлем берсін. Ва сағир алал кабир. Кішілер үлкендерге сәлем берсін дейді. Жолы екеуі айқасып өтіп жатыр да енді. Кішкентай мен ене үлкен кісі. Кім кімге сәлем беру керек? Кішкентай жүгіріп барып, ассалаумалейкум аға, ассалаумалейкум ата, ассалаумалейкум деп бірінші сәлем беру керек. Бұл Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм өсиеті. Уа иза марра бил қаум фасаллам минкум вахидан ажза анхум. Және бір қауымнан, яғни көп топтан өтіп баратқан кезде жаңа сәлем берсе өтіп баратқан кісіде сол бір адам жауап берсе, сол бәрінің атынан жеткілікті сол дейді. Сол 10 адам отқан болса, бәрі 10-ның бәрі уалейкум ассалам, уалейкум ассалам деп бәрі қайталаудың қажеті жоқ. Яғни 10 адамның ішінде біреуі, уалейкум ассалам бауырым, жүре бер. Болды, сол жетеді. Дейді.
Ва иза радда минал ахирин вахидан аджза анхум. Немесе жа бир топ адам ичинде кетип бараткан бир адам салем берсе де болот. Жана бир топ адамдар ичинде бир адам жооп кайтарса да болот деди. Демек бир топ адам бар ассаламу алейкум деп салем берди шарт эмес. Отургандардын бар ва алейкум ассалам деп кайтаруу да шарт эмес. Мынактан бир адам салем берди, мынактан бир адам кайтарды жетет деди. Калгандар жүрүп кете берсин, адамдар отура берсин. Бул Пайгамбар Исламдын хадиси. Энди ал саламды калай айткан абзал деди. Дауыстап па, иштен ба десе, дауыстап айткан абзал деди. Сүннет боюнча эстертип айтуу. Эстертип айтуу. Энди ал жыбырлатып коя салса болот деген сыякты. Иштен айтууга да болот деген өткөн сүннет го. Абра абзал кайсы десе, дауыстап айткан деди. Лянаху ахва фи итхали сурур фил калб. Өткөн дауыстап эстилген кезде адамдын жүрөгүнө кубаныч сыйлайт деди. Бир топ адамдардын ичинде ассаламу алейкум деп Алланын салемин айтып өтсөң, ул адамдардын жүрөгүнө эмне кирет деди? Кубаныч. Өткөн Алла Тааланын ассалам деген сөзүн адам эстиген кезде жаны тынчтык табат экен. Өткөн кимдин аты ул? Алланын эсими. Ул адамдын эсими эмес, Алланын эсими. Адам Алланын эсимин айткан сайын, адам Алланын эсимин эстиген сайын биздин жаныбыз тынчталат. Алла Таала Куран-Каримде деди го: "Ала би зикриллахи татманнал кулуб". Алланы эске алуу менен жүрөктөр тынчталат дейт. Демек мына жүрөктү тынчтататын бир ак нерсе бар, ул Алланы эске алган сайын гана жүрөгүбүз тынчталат. Сол үчүн дауыстап айткан ул абзал. Өткөн адамдардын эстүү аркылы жүрөктөрүнө кубаныч сыйлайт дейт. Үйгө кирген кезде да, үйүбүзгө кирген кезде сол Алланын ассаламу алейкум, рахматуллах, баракат деп кирүүбүз керек экен. Конакка кирсең да, үйүңө кирсең да, мешитке кирсең да, кайда кирсек да, тек гана бул сөз ажетканага кирген кезде гана айтылмайды. Калган кез келген эсиктен кирген кезде ошол сөз айтып көрүү керек экен. Эмне үчүн десе, өткөнү тусалли миналлахи аля нафсук. Биринчиден Алла субхана ва тааланын эсими менен сен өзүңө салем берип атсың дейт. Үйдө эч ким болмаса да, ассаламу алейкум деп үйгө кирген кезде бил, сен Алланын эсими менен өзүңө салем бергениң дейт. Одан кийин тусаллиму аля ман фихи минал муминил жин, жана үйүңдө періштелер болот, мусулман жындар болот, сен соларга салем бергениң дейт. Одан кийин туталибу салам би баракат салам мимман фил байти минаш шаятин вал муазин. Жане Алла субхана ва тааланын амандык, тынчтык, берекетин үйгө тилеп кирген кезде үйдөн шайтан качат деди. Жана үйдөн зыяндуу нерселер качат экен. Мисалы, бисмилла деп киребиз го? Бисмилла деп бастаңдар дейт хадисте, э? Кез келген нерсени бисмилла менен баста дейт. Ким эсим менен бастайм дегенсе? Ассалам да сол, Алланын эсими менен баштап атсыз, үйгө кирип атсыз. Яны Алла менен ассалам экөө да Алланын эсими. Суу ичип аткан кезде бисмилла деп айт дейт. А үйгө кирүүнүн адебинде сону үйрөтүп жатыр. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракат деп кир керек да үйгө кирген кезде. Бааласы Алланын амандык, тынчтыгы болсун үйүмө, отбасыма. Алланын мээрими болсун, үйдө жанжал болмойт Кудай кааласа. Алланын мээрими тилеп атырмын го. Алланын баракаты болсун дейм. Үйдө берекет болот. Үйдө баардык нерсе молчулук болот, иншалла. Осу үч нерсени жакшы жатта болуу керек экен да. Сол Алланын салем берип үйгө кирүү аркылы шайтан качат экен жана зыяндуу нерселер качат дейди. Жана жаңа көлүктө эмес жайып адамдар болсо, булай айкасып жакындап келген кезде сүннет боюнча кол берип салем берсе сүннет. Булай. Э? Калай салем десе? Кол берип ассаламу алейкум деп, э? Оңунда колун кысып туруп, алейкум ассалам деп, кол берип салем десе бул сүннет амал. Расулсам айтады: "Иза тасафахал муслиман" Эки адам кол берип салемдешкен кезде колун ыстаса дейт булайынан. Кол берсе тахадат зунубухума. Осы кол ыстаса салысы менен кол ажыраганга чейин күнөөлөр кечирилет экен экөөнүн. Бираз колун кысып ыстап туруу керек экен да, э бирөөнүн. Калың калай барын, баары дурус па деп. Яны кол ажыраганга чейин эмне кечирилет дейди? Күнөө кечирилет дейт. Кама ятахат варакыл шажар. Мынау талдан жапырактар төгүлөдү го.
Japrak. Yani kaz küzdün günü jaks görünet. Kaz japraklar tögülüp atır. Jel tursa boldu. Solay bolup tögület deyt kınalardı ekevine deyt Subhanallah. Bu ne üçün? Ya selamdesken üçün. İza iltaqa'l musliman fasallama kullu vahid minhuma ala sahibihi ve tasafaha. Eki Müslüman adam jolukkan kezde selam berip bir-birinin kolunu ıstasa. Ve kana ahabuhuma ila Allah ahsanuhuma basharan li sahibihi. Ve nazalat baynahuma miya rahma. Jana ol ikevi sol selamdesip turgan kezde Allah'a süyüktü boladı eken ikevi de. Ahabuhuma ila Allah. Sol turgan sätteri, körünüstleri däl sol turgan sätte ol ikevi de Allah'ın süyüktü bendesin bolup turadı eken. Ötken ikevi qalay bolup tur? Assalamu aleykum, ve aleykum assalam deyip tur ikevi. Yani Allah'ın selamını aytıp ikevi qol ıstasıp turgan sätin deydi. Ahabuhuma ila Allah deydi. Rasulullah aytıp jatır bunu. Екеу дәл сол сәтте Алланың сүйікті пендесі болып тұрады деді. Яғни Алланың сүйікті пендесі болу бар өте үлкен бақыт. Жа ахсану хума башаран деді. Және адамдардың ішіндегі ең жақсы адам болып тұрады екеуі деді. Қараңыз, яғни адамдардың ішінде ең озат Алланың ең сүйіктісі, балдарын бір-біріміз қолдан ұстап отырмыз малатсы. Бұра құрыстап отырып емес те? Ассаламдайды, ә? Yani ol ekevine Allah Subhanehu ve Teala'nın cüz rahmeti tüset dedi. Ve nazilat baynahuma miya rahma. Ekevi selamdesip turgan kezde kaşan kol ajıramayınca küna keçirilip atır. Allah'ın süyükti pendesine aynalıp tur. Adam zattın içinde en jaksı adam bolup tur ekevi de. Yani sol mezette ne bolat dedi? Allah'ın cüz rahmeti tüset turat dedi. Yende lil ba'di tis'un kim birinci selam berdi? Yani ekevin biri birinci bastadı o. Ana ülkemin kışkanday selam versin deyip kütüp durduğuna bilmeyim mi? Sol kim birinci assalamu aleykum aytkan bolsa, oğan 90 rahmat soğan getti dedi. 90 soğan getti, velil masafi aşıra dedi. Ana ikincisine kol vergenine 10 vergen, oğan 10 getti dedi. 90 kim alıp getti kaldı? Son sakalı aytkan bolsa, biz payımız sıramga birinci selam verik deyip, kanşı oğut alsak da kesip kola veretmemiz dedi. Yani rastasın birinci selam verip kuatın dedi. Yani paygambar ocağına mıh dedi. Ya Rasulullah'ın bir canı mıktı o. Bırak sakal bir ayetinde olsun biz peygamberden birinci selam bir iş yöt bop gitti. Kaç ayetsek de iş sonu yigir almak diye ayetken o. Yani Rasulullah'ın birden bir koydun. Olsun bağlar bu tıratın ceremez egin, asıqatın cere egin. Yani birinci selam bir öge, yani birinci ayetip kalı oğa. Ötken 90 Allah'ın rahmat sağan gidiyin deyip dur. Onu bilmegen etten var yine. Adamları bitip tıratta kütüp. Ey sen assalam mıydı? Aşalau qayda deb, ha? Yo, aşalau assalam sen qoyatırsa özün bermeysin mi birinci? Ötken Allah'ın 90 rahmat soğan ketetken, eñ birinci adam bergen adamğa deydi Peygamber Aleyhisselam. Jäne Rasulullah aytadı, "Men bada bisalam kim birinci assalam deb aytsa deydi, fa hu aula billahi ve rasulihi." Allah'a jäne Peygamberğa eñ dereje jağınan joğarı adam sol deydi. Бұл деген сөз ең бірінші сәлем беруге асығыңдар деген сөз. Енді шейх айтады, қандай орындарда сәлем берілмейді? Иә? Сәлем берілмейтін жерлер қай жерлер? Десе, пайғамбар айтады, "Ал-мавад аллати ла юсаллим фиха" дегенге, "Анна Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям қала: "Ла юбдал яхуди бисалам." Яхудилерге, яғни басқа дін өкілдеріне "Ассаламу алейкум" деп сәлем бермеңдер деді. Оларға олай айтпаңдар деді. Яғни оларға жаңа мұсылманға берілген сәлем, оларға біз айтпауымыз керек. Бұл хадис. Яғни Абу Юсуф айтады, "Ла тусаллиму алейхим ва ла тасафахум илля лидарура." Біз оларға ассалам деген сөз бермейміз деді. Қолымызды бермейміз дейді, бірақ бір жағдай болып, зарур жағдай болған жағдайда ғана қолымызды береміз дейді. Мысалы, бір еврейге қолын созып тұрса, сондай алу керек болса, бір жағдай болып тұрса, деп ала салады екенбіз да қолын. Ал бірақ өзім жүгіріп барып қол бермейміз. Яғни сәлемді бермейміз оларға. Ассалам деп айтпаймыз. Және жаңа мұсылмандарға жүгірген сияқты бар қолымыз жүгіріп бармаймыз оларға біз. Дейді. Бірақ өздері кеп қол беріп бүйтіп тұрса енді онда береміз қолымызды дейді. Ал егер ва ин кана ла буде факул салам ол жаңа бізге сәлем беріп тұрса дейді онда айтсақ болады екен
Ассаляму аля мани табаала худа деген сөз айтсак болот экен. Тура жолду колдогандарга Алланын салемы болсун деп айтсак болот экен, дейди. Яны ким тура жолду каласа, соларга Алланын салемы болсун деген сөз айту керек экен да оларга. Ким каласа деген сөз бар. Каласаң сен ба, онда динди кабылдады, саган да салем болот онда. Деген маана онун астында. Да, яны оларга осындай көрүнүштө салем берүүгө болот дейди. Немесе олармен жаңағыдай сәлемдесу түрін мынандай варианттар да бар дейді. Сабахул хайр, қайырлы таң. Мәсәул хайр, қайырлы кеш. Привет, пока, бәрі дұрыс па, окей деген сияқты вариант айта беру керек енді оларда. Иә. Оларға ассаламу алейкум, салам мындай емес. Өздерінің сол анау привет пакалары бар ғой. Е, окей, о, гуд, гуд деп қою керек. Сөйте өзін мақтай бер. Деп болады дейді. Қайырлы таң, қайырлы кеш, бәрі дұрыс па, ой, молодец деп. А бірақ Алланың ассаламын айтпаймыз оған дейді. Өйткені Алланың көркем есімін ол лайықты адамдар емес. Бұл тек қана мұсылмандарға айтылатын өте үлкен ұлы сөзді субханалла. Сол мағынада айтуға болады дейді. Пайғамбар ассаламға сол яхудилер келіп, ассаламу алейка деген. Сөзі пайғамбар ассалам, уалейкум деді. Ассам деген сөз араб тілінде өлім тілеу деген сөз. Yani onlar peygamberga ölüm bolsun dedi. Ken peygamberim aleykum dedi. Sendirge sol bolsun dedi. Sozun keyde son üretip koyum direk de birer. Salam aleykum, salam aleykum dedi. Ya salam emes, dursa baytsay, lığayda ket kaldı. Son balara üretip koyum direk. Salam aleykum emes. Assalamu aleykum. Lı var da o jerde. Ötken sam degen kanday mana beredi eken? Ya ölüm bolsun degen söz. Біреге өлім тілесең, өзіңе де сондай болады. Хадисте келеді ғой. Сен біреге бірдеңе айтсаң, екі періште келіп, "Я, амин, саған да сондай болсын" деп тұрады деген. Яғни біреге жақсылық ойласаң, саған да сол болсын дейді. Біреге өлім тілесең, саған да сол болсын дейді. Біреуді қарғасаң, саған да сондай болсын дейді. Сосын мұсылман адам ондай айналыспайды. Мұсылман адам айтсақ, жақсы сөз айтамыз, болмаса үндемейміз. Және сәлем берілмейтін жерлер İde dakhala yawmul cuma wal imam yahtub fala yanbaghi ay yusallim linshagal nas. Cuma namazga kelgen kezde imam hutba okup turgan kezde hech qanday salam berilmesin, salam alınmasın dedi. Ya namazga keldiniz, imam vaqiz aytdı mana jerde. Nemese jalni osan qatisib ayta berik, dars bo'lib jatırdı. Nemese birodning de vaqiz bo'lib jatır. Nemese dars bo'lib jatır meshitte da bir jerde. Sol jerde bir adamlar keletdi. Қол беріп, ассаламу алейкум деп шығады бәрімен. Ана ойтып айтылып жатқан әңгіме бұзылып кетеді. Міне шариғат тиіп жатыр, сәлем берілмесін дейді ондай жерде. Тыныш келдің бе, отыра сал, кешігіп келдің ғой енді. Келгеніңе рахмет. Не істеу керек? Үндемей отыра сал. Бұл артын амандаса бересің. Өткен аярдегі болып жатқан әңгіме ғибратты не бұзылып кетпесін дейді. Ондай жерде сәлем берілмейді дейді. Яғни білім алып жатқан жерлерде Білім беріліп жатқан жерлерде сәлем берілмесін, сәлем алынбасын дейді. Ол жерде білім парыз ғой. Иә, білім парыз. А сенің сәлем беруің үкімі не? Сүннет. Демек, парыз болып жатқан жерде сүннет орындалмайды. Сүннет қоя тұрайық, парыз орында болайық дейді. Иә? Бірақ байқасақ, қоғамда әлі осы нәрсе дәл тіпті жамағаттардың өздері әлі үйрене алмай жатыр. Ұстаз уағыз айтып жатса, Бір кешіккен жамағат елдің бәрін дауықтырып, қол беріп сәлемдесіп жатады ғой бәрімен. Бір екеумен құшақтасып, әңгімелесіп, анау пока күттірады, анау амандасып болғанша бәрімен. Оның бәрі әдепсіздік екен. Ондай жерде сәлем берілмесін дейді. Үндемей отыра сал, соңынан сәлемдесе бересің дейді. Және Құран оқып жатқан кезде дейді. Құран оқылып жатқан кезде шыққанда сәлем берілмесін, сәлем алынбасын дейді. Және азан айтып жатқан кезде қамат айтып жатқан кезде де мысалы имам мынақта азаншы азан айтып жатса біз анақта сәлем ассаламу алейкум уалейкум ассалам қалың қалай көрінбей кеттің ғой не жаңалық болады әңгіменің бәрін жинастырып керек өзі не айту керек пайғамбар ассалам не айтты бізге азаншының айтқан сөзін қайталап тұрыңдар деген аллаху акбар десе аллаху акбар де ашхаду ан ла илаха десе ашхаду ан ла илаха илля алла деп сол азаншының сөзін қайталап тұру керек ол жерде сәлем берілмейді Және ла юсалим аля ман кана муштагил би маъсиати. Күнә істеп жатқан адамға сәлем берілмейді. Біреу күнә істеп жатса,
Оған Алланың амандығын тілеуге болмайды. Ол пока күнәсінен айырылсын, бітсін. Күнә не? Мысалы, біреу темекі шегіп тұр да. Астанавка шығып алып, темекі шегіп тұр біреу. Күнә ма темекі шегу, сауап па? Демек, оған сәлем беруге болмайды. Ол сәлем беруге не стоит ол адам? Ол пока темекісін шегіп, тәубесіне келіп алсын, босасын, күнәсіне кейін сәлем беріледі дейді. Түсіндірдің ба? Шейх айтты. Не дейді? Ла йусаллиму аля ман кана муштагалин би маасияти дейді. Адам күнә істеп тұрған адамдарға сәлем берілмесін дейді. Яғни біреу күнә істеп отыр ма, оған барып ассаламу алейкум, ой, бауырым қалың қалай деп оған сәлем берілмесін дейді. Дұрыс, мұсылман. Бірақ ол не істеп тұр? Күнә жасап тұр. Кезгеген түрі, кезгеген күнә жасап тұрған мұсылманға сәлем берілмесін дейді. Өткені ол ассалам деген ол не ол? Алланың амандығын тілеу. Бұл тек күнә істемейтін адамдарға арналған сөз де бұл. Ал ана адам пенделік қылып, нәпсін тия алмай күнә жасап жатыр. Кейін сол күнәсі біткеннен кейін тәубесіне келсе, кейін оған сәлем беріледі дейді. Және әжетханада адамға сәлем берілмесін, әжетханаға адам да сыртта отырып алып біреуге сәлем бермесін, сәлем алмасын дейді. Енді қазір күнде ол қалай болуы мүмкін? Телефонмен мысалға. Бір әжетхана отырып, телефон қосып қойып, адамдармен сөйлесіп отыру мүмкін да? Ассаламу алейкум, қалай, бәрі дұрыс па деп. Олай болмайды. Күнә болады. Өйткені ол әжетханада Алланың ассалам деп айтуға болмайды. Ол нәжас қой жерде. Иә? Әурет ашылған жерде Алланың ассалам деген несі айтылуға болмайды дейді. Және соңғы мәселе, иза саламатул мар'а ал-аджамия алейхи, бейтаныс бір әйел кісі сәлем берсе дейді ер азаматқа. وَكَانَ يَخَافُ مَا رَدَّ الْجَوَابُ عَلَيْهَا تُهْمَةً أَوْ فِتْنَةً егер оған «Е, алейкум ассалам» деп сәлем қайтарса еркек әйелге. Және сәлем қайтарсам қазір мына кісіге артынша маған жала болады, сөз болады, фитна болатынын біліп тұрса еркек сәлем қайтармасын дейді. Әйел адам өзімен өзі ассалам алейкум тұра берсін, еркек оған не істемесін, қарамасын да сәлем қайтармасын дейді. Ләм яжіп арот, бәл әуля ән ла яфғал. Бәлкім үндемей, сәлем қайтармай, сәлем бермеген абзал дейді. Қандай әйелге бұл бірақ? Бейтаныс, сонда фитна болады ау деген, немесе бейтаныс болмысы таниды, бірақ қазір екен сәлемдесіп тұрған адамдар көріп қаса, автобустың ішінде бір жерде, ауылдың адамдары мысалға. Яғни пәленшенің қатыны мен түленше сәлемдесіп, екеуі әңгімелесіп жүр, не болады? Сөз болады. Ертең фитна болады. Сол үшін мұсылман адам ондай тохмат болатын. Сөз болады, нәрседе мұсылман адам басын алып қашып жүру керек. Яғни ондай нәрсені болдырмай тұрып, ең басында есік жаба салу керек та. Яғни өткенде осы бір дәрісте айтқанбыз, бір жамааттар оны сөз қылды, не комментарийде жазды, басқа қылды, жаңағыдай қыз балалармен сәлемдесу мәселесінде. Қалай біз бір жұмыста істесетін қыз балалар бар, оның сәлемін алмайын ба деген сияқты, ол дұрыс түсінбей қалыпты. Ол жерде біз қолды айттық біз. Мысалы, бір ұжымдасыздар. Қазір күнде енді қатын мен еркек араласып жұмыс істей беретін жұмыстар көбейіп кетті ғой. Бірақ шариғат бойынша емес оның бәрі. Шариғат бойынша бөлек болу керек еді. Әйел кісілер бөлек, өздерінің ғимараты бөлек болу керек еді, ер адамдар бөлек болу керек еді. Қазір күнде біздің жағдайымызда өте қиын. Бірақ дін бұл бәрі біреу. Расулаға түскен дін қиямет кешін түскен. Қазір заман сондай деп ақталудың қажеті жоқ. Біз қоғамды шариғатқа туралауымыз керек. Барынша тақуалық жолын ұстануға әрекет жасауымыз керек. Ең істеу керек. Жаңа жұмыс орындағы қара көз қарындастарымыз әйел кісілер болса, олар жаңағыдай не істеу керек? Олармен ассаламу алейкум, уа алейкум ассалам деп қоя салу керек. Барып қол беріп, сүйісіп амандасып, қалың қалай, бәрі дұрыс па, байың қалай, аман ба? Не әңгіме ол? Ол не нәрсе ол? Болмайды ондай. Ассаламды айтып алып, артынша оны құшақтап, бетін сүйіп, ондай болмайды. Оның бәрі харам болады. Ол дәріс айтқанымыз қол беруді айтқан едік біз дәрісте. Көбінде кейін дұрыс түсінбей қалыпты да. Қалай сонда мен көршім көріп қалса, үлкен әйел кісі болса дейді, бездіре өтіп кете беремін ба деп не бір сөздер жазды. Жоқ, көрші апалар болса, ассаламу алейкум апа қалыңыз қалай, ассаламу алейкум апай қалыңыз қалай, тәте ма кім, әпке ма айта беріңіз, ассаламу алейкум айтып кете береміз. Бірақ не бермейміз? Қолымызды бермейміз. Танитын адамдар болсақ деп жатырмыз енді. Менің әңгіме танымайтын әйел кісі, бейтаныс әйел кісі.
Sizge sızılıp selam berip tur. Sonday jağdan istemeyimiz de selam qaytarmaymız deydi şeyh. Subhanaka astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah subhanahu wa ta'ala eskemligimiz amalatımız nasip etsin.